Сондай-ақ елбасы Азия-Европа форумының 10-шы саммитінің бейресми сессиясына қатысты. Мемлекет басшысы Европа мен Азия арасындағы диалог пен ынтымақтастықты нығайту және АСЕМ болашағы тақырыбындағы сессия жұмысына қатысты. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев форум аясында Корея Республикасының президенті Пак Кын Хемен әңгімелесіп, инвестиция, технология және сауда-экономика салаларындағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту мәселелерін қозғады. Елбасының Жапония премьер-министрі Синдзо Абэ кездесуінде сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық және инвестициялық өзара іс-қимыл мәселелері сөз болды. Ал Қытайдың мемлекеттік кеңес премьері Ли Кэцянмен әңгімесіне екі жақты қарым-қатынастарды нығайту және Нұрсұлтан Назарбаевтың осы елге сапары кезінде жасалған уағдаластықтарды жүзеге асыру мәселелері арқау болды.